Ақша шақыратын супертехниканы қолданып көріңіз. Бұл техниканы белгілі психолог Құралай Қалиев ұсынады. Нәтижесін 3 күннен соң ақ көре бастайсыз. Ой, ойлау. Бүкіл өміріміз ойларымызбен өріліп жатыр. Ал психологтар адам ой арқылы ақшаға блок қойып, және сол бөгеттерді өз аша алатынын айтады. Ақша блоктарын қалай ашуға болады? Бұл сұраққа жауап бермес бұрын бір қарапайым мысалды келтірейік. Бұл мысал психология және педагогика ғылымдарының докторы, профессор Норбековтың «Опыт дурака» деп аталатын ғылыми зерттеу кітабында жазылған. Мысал. Қант диабетімен ауыратын 2-3 жасар бала палатаға кіргенімде, мен ата-анам неге бұл ауруханаға жатқызды? Мен аурумын ба? Ал аурудан сауығу үшін не істеуім керек деп сұрады. Сенің қаныңда қан көп, қантты жемесең жазыласың дедім мен. Келесі палатаға кірдім. Мұнда кішкентай қыз жатыр екен. Одан, сен өзіңнің ауруың туралы не білесің деп сұрадым. Иә, менің де ішімде қант өте көп, деді ол. Ауруыңнан емделу үшін не істеу керектігін білесің бе? Ішімдегі қанттан құтылуым керек. Ол үшін не істеу керек деп сұрадым. Кішкентай қыз қолымнан жетектеп сыртқа алып шықты. Емдеу сауықтыру орталығының ауласында тұрған 70-ден астам түрлі түсті пластмасса ванналардың бірінің қасына келді де суға түсті. Су ішінде отырған кішкентай қыз «Мен қантпын, қантпын, мен қантпын» деп қайталай бастады. Еріксіз езуіме күлкі үйірілді. Ол судан шыққанда «Неге қантпын деп айттың?» деп сұрадым. Ол маған таңдана қарады. Сосын «Шынымен де білмейсіз бе? Қант суда ериді ғой» деді. Мен кішкентай қыздың жауабын тәрбиешілерге келіп айттым. Олар «Бәсе, балалар суға түскеннен соң бір нәрселерді айтып ұзақ қайталайды». Сосын суда ұстырмайынша оған қайтадан түспейді деп жан жағына шулап қоя берді. Расында «Мен қантпын, қантпын» деп суда шомылған балалар қант диабетінен емделіп шықты. Норбеков аталмыш кітабында балалардың сенімі, неліктен аурудан жылдам жазылатын туралы көп мысал келтірген. Балалар ғылыми түсінікті, дәлелді қажет етпейді. Олар ғажайыпқа сенеді, сондықтан да балалар кез келген дерттен жылдам сауығады және олардың арманы да жылдам орындалады екен. Ал үлкендер көп нәрсеге сенбейді. Үлкен адамды сендіру үшін том-том кітаптан дәйек келтіру керек. Профессор, психология ғылымдарының докторы Норбековтың ғылыми зерттеу кітабындағы осы мысалды «Ой ғаламат күшке» деген тұжырымға дәлел ете отырып, мол ақша арнасын ашатын техниканы назарларыңызға ұсынамыз. Есте ұстаңыз, табыс, бақыт, перзенті болу, ауру, сауығу бәрі-бәрінің құлпы мида, ал кілті ойдың күші. Ақша арнасын ашатын техника. Ақша арнасын ашатын техника. Күніне неше рет тоңазытқыштың есігін ашасыз? Қазан мен шәугімнің қақпағын ше. Бұдан бөлек үйдің есігін, әмиянды, су құбырларында күніне бірнеше рет ашып жабасыз. Осыларды күнде әр ашқан сайын мен ақша блоктарын ашып жатырмын. Мен мол ақша арнасын аштым. Мен ақшаға есік аштым. Мен байлықтың келуіне жол аштым деп айтыңыз. Тіпті ұйқыдан тұрғанда көзіңізді ашқанда да, тамақтанып жатып аузыңызды ашқанда да мен ақшаға есік аштым деп айтсаңыз да болады. Егер блок, арна деген сөздерді ұмытып қала берсеңіз, онда мен ақшаға есік аштым деген сөзді ғана айтсаңыз да болады. Нәтижесі. Техника авторы Кайдзен әйелдер тұлғасын дамыту орталығының президенті, психолог Құралай Қалиева. Оның айтуынша, нәтиже 3 күннен соң ақ байқалады. Ақша сөз күткен және күтпеген деректерден келеді. Ұзақ уақыттан бері ала алмай жүрген қарыздарыңыз қайтуы мүмкін. Жұмысыңыздан сияқ қалуыңыз мүмкін. Жалақыңыз көбейеді немесе табысы мол жұмыс ұсынылуы мүмкін. Ақша бұдан басқа да арналардан келуі мүмкін. Тек сіз Норбековтың кітабындағы «Мен қантпын, қантпын» деп суға күнде шомылып қант диабетінен айыққан кішкентай балдар секілді ғажайыпқа шынымен сенуіңіз керек. Я болмаса, қазақтың жақсы сөз жарым ырыс деген нақылы бекерге айтылмағанына сеніңіз. Техника нәтижесі сеніміңізге байланысты болады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.